Егер шын ынта ықыласымен кіріссе, нәзік жандардың да меңгермейтін мамандығы алмайтын қамалы жоқ. Орал қаласының тұрғыны 54 жастағы Елена Нұрғалиеваға қарап осындай ой түюге болады. Ол осыдан 36 жыл бұрын дәнекерлеуші кәсібінің қыр-сырын игеріпті. Содан бері автосервисте көлік жөндеумен айналысады. Ал бос уақытын би мен фитнеске арнайды. Батыс Қазақстаннан әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы баяндайды. Шойын мен темір, құрыш пен болат, қандай мықты металл болса да, Еленаның алдына келгенде майда еріп сала береді. Қырағы көз қарулы қолдың арқасында ол кез келген майда бөлшекті дәнекерлеп бере алады. Айтуынша осы мамандықты 18 жасында таңдапты. Содан бері кәсібіне адал. Бастапқыда шынын айтсам, көп нәрсе қолымнан келмей жүрді, біртіндеп үйрендім. Барлығы да тынымсыз еңбек пен тәжірибенің арқасы. Әйел адам жаратылысынан мұқият қой. Тиісті талпыныс болса, қай-қай кәсіпті де ұршықтай үйіріп әкетеді деп білемін. Жұмыста Еленаның беделі биік, ұжымдағы жалғыз ару әргез құрметке ие. Сол себепті де бұл цехта дөрек сөз бейпіл әңгіме естілмейді. Еленаның шеберлігіне әріптестерінің көзі әлдеқашан жеткен. Ал келген клиенттердің күмәні тез сейіледі екен. Ол өз ісінің хас шебері. Дөңгелектің болты сынып қалса, болмаса бір нәрсені дәнекерлеу керек болса, бәрі соған жүгіреді. Бастапқыда бірақ сұрап алады. Осындай әйел бар ма, Лена деген? Дұрыс дейме деп, сосын риза болып кетеді. Жұмыстан соң Елена фитнес клубқа соқпай үйіне қайтқан емес. Спортпен ол 49 жасынан бастап шұғылданыпты. Оған дейін тіпті билеп те көрмепті. Ал қазір шпагатқа емін еркін отырады. Барлық жаттығуларды жеңіл, әрі айрықша құлшыныспен орындайды. По пятницам все время она приносит бауырсаки. Жұма күндері ол міндетті түрде үйінен бауырсақ пісіріп әкеледі. Өзі сондай мейірімді. Қандай ауыр жұмыстан шығып келсе де қабақ шытып, ұнжырғасы түскен емес. Ол залға кіріп келгенде қуана қарсы аламыз. Шұғылалы таңдай айналасына шуақ шашқан арудың өмірде үйренген аз емес. Үйретері одан да көп. Бұған түсірілім барысында біздің де көзіміз жетті. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмудов, қорытынды жаңалықтар.